Шектен шығу және немқұрайлылық адамзатты нендей завалдарға ұрындырды? Шектен шығушылықтың көріністерін біз енді мынау сол таяу шығыс елдерінен көріп отырмыз. Сүниттер мен шииттердің арасындағы, әләуиттер мен сүниттердің арасындағы қантөгістер, соғыстар осы менің ойымша шектен шығушылықтың бір көрінісі. Және өзге пікірге деген, өзге мәдениетке деген төзімсіздіктен келіп шығады. Сондықтан бұл жерде мынау қазіргі халықаралық ұйымдардың басым құндылықтар ретінде ұсынып отқан толеранттылық, плюрализм, диалог, сұхбат деген мәселелер өз діннің өзінің рухында бар. Өйткені адамзатты әр алуан қылып жаратқан бұл Алла Тағаланың хикметі деп есептеледі былайша айтқанда. Сондықтан осы мәселе осындай ақыры соғысқа айналған, қантөгіске айналған кикілжіңдерге әкеліп отыр. Ислам тарихында бұл болған, әуел баста тарихында хариджизм деген болған. Қазіргі кейбір шектен тыс шыққан радикал топтарды соны неохариджизм деп айтуға болады. Бұлар да өте қатаң ғұрпын сақтағанмен ғибадатты, бірақ жүректе мейірім қалмаған, жанында жылу қалмаған мұсылмандардың қатарындағы адамдар деп қабылдауымызға болады. Сол өкінішке орай біздің елімізге де осы жат жерлік саудиялық түбірге ие, пакистандық түбірге ие, ирандық түбірге ие кейбір радикалды жамағаттардың әсерін байқауға болады жастардың арасына. Және бұл осы оның арты жақсылыққа әкелмейді. Сондықтан олармен қатты жұмыс істеу керек. Әрине ол енді бірден жойып жіберуді мүмкін емес. Ол діннің тарихында бұрында болған, бола да беруі мүмкін, бірақ оның үлесін барынша минимизировать етіп ұстау керек. Оның бұқаралық сипат алуына ешқандай жол бермеу керек. Осы жағына баса көңіл аудару керек. Ұстана білсең қасиетің, ұстана білмесең қасіретің деген халықтың аузындағы сөз осы мәселені меңзеп тұр.